Армысыздар, қадірлі көрермен, эфирде тарихтан тағылым бағдарламасы. Біздің бүгінгі арқауды тақырып, заңғар жазушы Әбіш Кекілбаевтың бір кітабына, дүниесіне байланысты. Ол өздеріңізге жақсы таныс кезінде Махаббат мұнарасы деген атпен белгілі болған тарихи роман, қазір аңыздың Ақыры деген атпен қайтып шықты. Осы орайда филология ғылымдарының кандидаты, әдебиетші, жас ғалым Рита Сұлтанғалиевамен әңгімелескіміз келеді. Өйткені Рита биыл осыны бір кітап акциясы бойынша ел таңдады. Бұл жақсы үрдіс қой. Сөйтіп осындай бір екпінменен кітапта оқылып қалу мүмкіндігі зор. Мысалға осы тақырыпты сіз айтқан кезде Әбіштің өзімен байланысып, мен мына кейінгі шыққан романды оқымағаным өкініп қалдым. Енді қызығып алғашқы парақтарын оқып, сосын ол жөнінде айтылған сыни жақсы лебіз пікірлерді бір аударып шықтым. Сонда сыншылар айтады, Әбіштің дүниесі тіс батыру қиын, өте күрделі дейді. Және жаңағы аңыздың ақырын тоқталған кезде көбіне мына төрт берген екен: тарихи, психологиялық, сосын символикалық, сосын қалай философиялық, философиялық дейді ме, осы бағытта берген зерттеп үш жаңағы кейіпкерді, үш кейіпкер арқылы қанша терең дүниені берген дейді, сипаттап сөздерін келтіреді, қанша суреттеулер бар. Енді осы орайда сіз сөздің әңгіменің тегін ағытсаңыз, Әбіш ағамыздың, Әбіш Кекілбайдың осы аңыздың ақыры романы несімен өзекті, несімен қызықты, несімен оқырманға қайда жетелейді, не береді? Бұны айтады жаңағы уақытқа сыймайтын сияқты. Белгілі бір, мүмкін Ақсақ Темір, Әмір Темірдің заманы ма, Шыңғыс хан ба, қай бұл ел билеуші, қай заман? Жылжып келгенде біздің уақытқа да келіп қалмай ма? Өйткені кейіпкерлер ішіндегі адамды ойландырады екен. Сұрайды. Өзіңіз айтып отырғандай, бұл Әбіш Кекілбаевтың аңыздың ақыры романы алғаш рет Махаббат мұнарасы деген жаңағы атпен басылған болатын. Енді аңыздың ақырына келген кезде жалпы әдебиеттанушы ғалымдар, сыншылар тарапынан да көп жалпы пікір айтылған, зерттелген, жалпы зерделенген осы шығармаға деген жалпы жақсы жағынан да, осы талдау жағынан да, жаңа анализ жасау жағынан да көп қаралған шығармалардың бірі. Себебі жалпы құндылығы шығарманың, сосын екінші жағынан жалпы көркемдік және шеберліктің сондай бір жаңағы жоғары деңгейден көрсеткен шығармалардың бірі деп ойлаймыз. Жаңа өзіңіз айтып кеткен республикалық бір ел бір кітап енді акциясы бізде жалпы жақсы дәстүр ғой. Өйткені үлкендер енді оқиды, өйткені бұл кеңестік кезеңнің тұсында 70-80 жылдардағы жазылған шығарма, ол кезде жалпы оқырмандар мүлдем бөлек қой жалпы кітапқа деген дәл қазіргі кездемен салыстырған кезде. Сонда мен ойлаймын, жалпы сол уақытпен де салыстырғанның өзінде де, ал қазіргі таңда да жалпы ана жастардың енді арасында оқытуға сол бір ел болып жалпы бір кітап оқылса, ол енді жақсы дәстүрдің белгісі деп білеміз. Сондықтан да мен ойлаймын, биыл енді тек қана екі кітап емес, екі шығарма. Бұл біріншіден Әбділет Әжібаевтың шығармалары, поэзиялық шығармалары, сосын екі автор қосылады, екінші осы Әбіш Кекілбаевтың аңыздың ақыры романы. Енді жалпы романға келетін болсақ, романы талдауда енді мысалы мазмұндық, пішіндік, сюжеттік, композициялық, мысалы тақырыптық, идеялық жағынан айтқан кезде барлық жағынан да сол роман деген атқа мысалы тақырыптық жағынан, одан кейін мысалы жанрлы жағынан, ерекшеліктері жағынан бұл жаңағы талдаған кезде де сондай бір жай қарап оқи салатын жаңағы дүние емес, күрделілігі аса басым. Мен оқушы кезімде Махаббат мұнарасын оқыдым, бұтыңқырап қаласың ғой. Қайтып атау қойып аңыздың ақыры деп қойған кезде жазушы бұған қайтып оралып бір нәрселер қосты ма сонда? Иә, енді осы жерде айтып кетейік, мысалы жазушының осы жерде мысалы бізде әдебиетте айтылатын көп белгілі процестердің бірі жазушының шығармашылық лабораториясы дейді, яғни жазушының шығармашылық шеберханасы. Мысалы біз көптеп білеміз, мысалы үлкен классик шығармалардың өздерінде де мысалы бірнеше рет өзгертіліп жазушының шығармашылық яғни процестегі осы жаңағы өзгеретін дүниелер, немесе сол байланысты қалатын дүниелер, немесе де шығарманың атауының өзі де өзгеруі мүмкін. Бір ғана қайтып оралдығы мысалы оқырман да
адамдар сияқты, мысалы, соңғы парызының өзінде, мысалы, сен деген атпен шықты ғой басында. Сондан ол кейін, мысалы, тәуелсіздік кезеңде, кеңестік кезеңде басталып, тәуелсіздік кезеңде аяқталды, мысалы. Сонда соңғы парызбен шықты. Яғни ол идеялық тұрғыдан өзгерді. Өйткені жалпы оқырман жаңағы жәдігердің сөзімен айтқанда, енді соңғы парызың сен жаңғар, алды құтқар, тағдырды құтқар, адамды құтқар, адамзатты құтқар, ғаламзатты құтқар, осы соңғы парызың деген, ол соны айту керек болды. Өйткені тәуелсіздік кезеңінің өзінде де осындай. Сол сияқты оны тек қана атау ғана өзгерген жоқ. Дәл енді шығармашылық шеберханасында мысалы тақырып таңдау, соған жинақтау, материал жинақтау, ол материалды екшеу, образды таңдау деген сияқты. Одан кейін түпке келгенде, ең соңында келген кезде мысалы шығарманың жазушының дүниетанымында мысалы көркемдік қиял қосылған кезде кейде жазушының өзіндік идея беруде де ол байқалып қалады. Мысалы жаңағыдай түпкілікті идея көп қой шығармада, бір емес бірнеше идея беруі мүмкін. Ал енді бұл романда жалпы сол түпкілікті идеясын беруде сол мысалы аңызға келіп тіреліп тұр да, аңыздың ақыры деп. Енді бұл жерде мысалы айтатын болсақ, бір жаңағы бір ғалымдардың, әдебиеттанушы ғалымдар мысалы үшке бөлінетін болса, біреу тарихи роман деп сол тарихи жағын сипаттаған болса, екінші жоқ, бұл тарихи романнан гөрі философиялық жалпы толғамдарға толы шығарма. Өйткені жалпы таза тарихи тақырып деп айтуға жалпы келіңкіремейді деген сияқты да айтады. Ол андай не емес, кемшілік емес, жалпы ерекшелігі де. Өйткені осы кеңестік кезеңнің әсіресе жаңағы 1970-80 жылдарда жазушылар тарапынан осы көп тарихи романдар дүниеге келді. Сол кезеңде кәдімгі бірінен бірі қуалай келген тарихи романдар көп болды. Бірақ ерекшелеп алатыны Әбіш Кекілбаевтың осы аңыздың ақыры романы деген сияқты осындай жаңа пікірлер берді. Мысалы есіме түсіп отыр қазір, енді сыншы жаңа ғалымдарымыздың бірі Сағат Әшімбаевтың сөзі бар. Айтады, осы аңыздың ақыры романы бойынша келгенде сонда бір тарихилық ғана сипатқа тоқталған кезде, бұнда тарих дейді, кезең деп колорит фон сияқты болып көрінеді дейді. Нақты белгісіз, мысалы Әмір Темір ма, ол Ақсақ Темір ма, жаңағы ол басқа кезең бе, бұл қай кезеңнің ханы, қай жалпы кезеңде болып жатқан оқиға, жетелеп білгім келеді. Ойлантады, мысалы бұл қай кезеңде болып жатқан оқиға екен, бұл қай кезең хан деген сияқты мысалы дүниелер деп. Бірақ осында келген кезде мысалы айтады, көне лирикалық шегіністерде басымен былай қарағанда. Енді соны айтып отыратын болсақ, бір ғана аңыз ғой, сонда айтады мысалы, бұл қай кезеңде болса, қай ханның тұсында да жаңа болғанмен, сол аңызды өзіндік жалпы жетілдіріп отыр. Мысалы тарихи аңыз, соны автор өзіндік жалпы көркемдік әне қиялмен қосып, бұндағы өзің айтады ғой, өзінің Әбіш Кекілбаевтың өзінің де жалпы жазуында белгілі ерекшеліктерінде есіме түсіп отыр қазір. Жалпы тарихи романдардың көбі үркер, елең алаң романдардың барлығы менде тарихи сипатта жазылған. Ал енді аңыздың ақыры роман дүниесі, бұл менің белгілі бір жалпы көзқарастарымды жалпы көрсететін сондай бір ұстанымдық позицияда жалпы тұрған шығарма деп береді. Өзінің ойын, өзінің бір жақсы көретін кейіпкерге деген сезімін білдіртпейді де. Иә. Білдіртпейді. Бейтарап қалады да. Бейтарап қалады. Бірақ сөйте тұрған жағымсыз болып тұрған адам кейде жағымды бір көрініспен жылт ете түседі. Енді осы жерде сөзіңіз өрен, әмірші, шебер және ханша ғой. Ханшаның үшеу. Енді осы жерде бір ғана нәрсе айтып кетейін. Жаңағы айтады, мына үштік осы кейіпкердің арасында болып жатқан оқиғаның барлығы белгілі бір жаңағы әдебиеттегі мысалы тарихи сипаттан гөрі бұл жалпы шығарманы реалистік тарихи жалпы шығармадан гөрі көбіне романтикалық жалпы сипат сарыны басымен шығармалардың қатары жатады. Неліктен? Мысалы романтизмде жаңағы кеңестік кезеңі, ол енді кемшілік емес, кеңестік кезеңнің өзінің тұсында сондай бір қаулаған кеңестік реализм тұсында жазылған шығармалардың барлығының өзінде романтикалық сипатын басым болу сол бір кезеңнің қоғамына деген жаңағыдай өзінің жалпы ұнамайтын ұнамсыз нәрселерін кейде кейіпкерлер арқылы білдіріп сондай бір көркемдік әне қиялға сондай ерік береді. Кейбір тұстарында детальдар бар. Сонда айтқанда бұнда мысалы романтикалық таза кейіпкер мысалы ханның өзін жатқызуға болады. Өйткені Гюгоның бір жалпы пікір сөзі бар, жаңағы романтикалық әне кейіпкердің бойында жамандық та жақсылық та қатар жүреді деген сияқты. Жаңағы екі жағы мысалы екі қыры, жағымды да жағымсыз қыры. Дәл ханның бойында да дәл сондай. Мысалы былай қарап отырсаң сондай бір адамгершілік тұрғысынан да жалпы кейбір қылықтар келетін сияқты болады да, іс әрекеттеріне байланысты суреттеулері. Ал енді кейбір тұстарда кәдімгі бір озбыр, сондай өшпенділік, бір жауыздық сияқты сондай бір әне тұстарда байқалып қалады. Сонда қараған кезде мысалы адами құбылыстарды беруде жазушы бұл жалпы шығармасы арқылы жалпы жақсылық пен жамандық, зұлымдық пен озбырлық, немесе жаңағы парасаттылық, адамның ойындағы бір ерекшелік әне қасиеттер деген сияқты осы адамдық, азғындық деген нәрселердің барлығын да қатар әкеліп береді. Айналып келгенде енді мысалы хан талай жорықтарда жүреді.
сонда бүкіл осы дүниедегі өзі көрген елдердің барлығында да мысалы мұнараларды көреді, не бір сондай бір керемет мұнараларды көреді, сондай бір тамсанатындай, таңғажайып дүние болатындай жаңағыдай. Сосын оған деген мысалы қарағанның ерекшелігімен қарайды. Мысалы тамсанады, бұнда елде бар ма жоқ па деген сияқты. Ал енді өзі бір жорықтан келген кезде жаңағы суретшінің жаңағы қаншаға мұнараны салып атқанын көріп соған көз жетеді. Жалпы мұндай мұнара жоқ қой деп. Сонда жазушының жалпы шеберлігінде сурет деп сиқыр деген сөзді көп қосады да. Мұнараның сиқыры деген. Осы сөзге көп акцент береді. Яғни ол да бір жаңағы романтикалық ғана сипаттың белгісі. Және жаңа сол мұнараның өзі бір тұлғаға кейіпкерге айналып кетеді. Өйткені жансыз болғанымен бұнда жалпы жанды түрде мінез бар онда бірде. Мінез бар. Өйткені құбылту, құбылтудың жаңағы бізде троп деп айтамыз ғой. Сонда жаңа жансыз нәрсені жанды етіп суреттеуде осы кейіптеу. Ханды аласартып та жібереді де. Патшаны жаңағы әңгішіне асқақтап кетеді. Әлде болмаса онымен сырласады. Біресе жақындайса алыс. Мұнара мысалы сөйлеп отырады. Жанды мұнараға жанды кейіпкер сияқты қарайсыз. Өйткені мысалы мұнарада бірде сөйлейді, бірде күледі, бірде мұңаяды, бірде жылайды, бірде деген ашуланады, бірде жаңағыдай сондай бір сондық табиғаттың бір психологиялық параллелизм бар ғой бізде жаңағы табиғатты егіздеп суреттеу. Сол сияқты мысалы болып жатқан бір дауылды бір дүниелермен сол мұнараның жаңағы бойында болып жатқан жалпы қасиеттерді бірде егіздеп суреттейді. Сонда мысалы бір мұңаяды, бір күледі, бір жылайды, бір толғанады, бір ойға түседі деген сияқты. Бір қарасаң сиқыр сондай бір жатырады, нұрланып тұрады деген сияқты осы қасиеттердің бәріне алып келеді де мұнараны жалпы осы тек қана шебердің ханшаға деген жалпы махаббатын ғашықтық сезімін сондай бір ғаламат сезімін шексіздігін суреттейді мұнара арқылы сол деталь. Бірақ бір қарап тұрсаң мұнарадан дәл сол жазушы бір не жаңағы бір кезекте ойлап қаласың мұнара жалпы махаббаттың символы деп. Жалпы романтикалық сипаты басым бір жағы, екінші жағынан жаңағыдай тарихи роман болған күннің өзінде бұндай реализм басым. Сондықтан жаңағы романтизм иіскеде дәм береді, бәріне береді. Сондықтан мен ойлаймын осы шығармадағы әсіресе көркем прозадағы жалпы реализмнің жалпы көрінетін тұстары осы мысалы Дулат Исабековтың, Әбіш Кекілбаевтың, Оралхан Бөкейдің мысалы шығармаларында жаңағы көрініп тұрады. Сонда бір кезеңде осы 70-80 жылдардағы 90 жылдарға дейін шығармалардың көбінде бізде көбіне осы көркем прозадағы жалпы прозадағы драматизм, прозадағы романтизм, прозадағы лиризм сияқты осы дүниелер әдебиеттанудағы өзіндік осы шығармалардан жалпы көрінеді. Және осы шығарманың ортасында жалпы ананың да асқақтығын байқатады да жаңағы әмірші ашсам алақанымда жұмсам жұдырығымда тұрған әмірші ананың алдында аласа. Осы бір сәтте мына бір сыншы келтірген екен мына ананың сөзін оқып тұрсаң керемет кәдімгі балам дейді сен арманыңа жеттің ал мен арманда кетіп барам. Жапан түздегі оқшау әулиенің ағашындай жалғыз қалпыңда тастап барам. Астыңдағы тақты кебісіңнен мықты көрме одан да сыз өтеді. Үстіңдегі ақ ордаңды сауытыңнан мықты көрме оған да көз өтеді. Жан жағындағы әр қатыннан тараған торпағыңды айбар тұтпа оған да сөз өтеді. Қаптаған қалың әскеріңді қалқаныңнан мықты көрме оған да оқ өтеді деп осылай сипаттап сіз айтқан жаңағы бір поэма өлең сияқты өлең сияқты төгіліп кете береді. Әбіштің шеберлігі, жазу шеберлігі. Мысалы әміршіні суреттеген кезде бұнда жаңағы жеке жеке суреттейді. Болып жатқан дүниелердің барлығында бір қарап тұрсаң жаңағы лирикалық ғана шегіністің жалпы басым деп тұрғанында сол мысалы айналып келіп оқиғаға қайтып айналып келіп отырады. Жаңа әміршінің бойында болып жатқан дүниелердің барлығында ол мысалы жазалайды ғой жаңағы суретшінің жаңағы шебердің жаңағы иә ханшаға деген сондай махаббатын біліп ана жеген жалпы құрт жеген жалпы алма арқылы жеткізеді ғой сол өзінің несін махаббатын. Сонда бір жаңа жазалағанда да жаңағыдай көзін ойып сондай бір жаңағы озбырлық сияқты болып сондай бір көрінеді. Бірақ оған ол да аз етеді. Оған жаңағы оған да ол өзі риза болмайды осы жазалағанның өзіне де. Өйткені оның көзіне жаңағы мұнараны көрген кезінде сондай бір дұшпандық сондай бір өшпенділік сезім оянып кетеді де қатты. Өйткені сондай әсер етеді ана мұнараның сондай жалпы жаңағы шебердің айтады ғой талай мұнараны көрдім бірақ жаңағыдай осындай ғашықтық ғаламатын көрсеткен жаңағы осы сиқыры да сол бар ғой үндідегі тәж махал иә елестейді да жаған шақта өзінің сүйгеніне осындай сарай салып соққызды ғой шеберге иса деген шеберме соқты шебер көз жасы тамшылап тұрады дейді жаңа да қолын шауып тастады шебердің ешкім еш жерде қайталанбасын деп ал мынада ол да махаббаттың символы мынада шебердің көзін ойды
бірақ оның махаббатын жүректегін жұлып алып тастай алған жоқ. Содан жеңілді де. Жеңілді. Айтты, өзіңде сөз бар ғой жаңа, кез келген нәрсенің алдында, мысалы, қанша кек болғанмен, жаңа дұшпандық болғанмен, сондай бір жаңа реніш болғанмен, бәрін бір, енді жоқ қой шеберді, мысалы, жоқ қылды, жасалады, ол жоқ, бірақ жаңадай, оның жаңағы сезімі қалды. Өйткені мұнағамен бірге, өшпейтін. Кіші қанша айтам, сұлу, бекзат, тәкаппірді, сүйгенім, мысалы, жорықта жүрәмірші, кім көріп әтір, Құдайдан басқа. Бір қосыласындай сәт болу мүмкін, өйткені соған жазушы ғанды елбілетіп алып келеді, бірақ тектілік, тәкаппарлық өзінің бір лауазымына сай сақтап қалады, өзінің абыройын, арын сақтайды. Ананың құшағына, қойнына құламайды, қанша сүйіп түсі де, мұнадай мұнара салып түсіп, яғни қанша сол қасиетіменен, сол сұлулығыменен ана мұнарадан да биік болып кетеді. Мұнарадан да биік. Ол жаңа көрінетін түсі де сол. Мысалы, жаңағы оқырман оқып отырып, ойлап та қалуы мүмкін, іштей енді не болады екен дегізетіндей, сондай бір жаңағы сюжеттік бұндағы желіс, үш адам ғой, бір-бірінің арасында болып жатқан оқиғалар. Былай қараған кезде енді не болар екен деген сияқты, сондай бір енді шарықтау шегі, шиеленісі, арғай бір көркемдік шешімі, әйтеуір кульминациясына келгенде басқа бір нәрсе болатын сияқты болып тұрады, мысалы, былай қараған кезде. Жаңағы жазалағаннан кейінгі оқиғалардың өзінде де, мысалы, енді қандай нәрсе болады екен деген сияқты, сонда әмірші бір жеңілген тұсы да, айтады да махаббаттың алдында жалпы дәрменсіз деп. Әлемді жаңағы қолына қаратқан, әлемді қаратқан сондай бір қайраткерлік, әлемді бір қаратқан сондай бір жаңағы мықтылықтың алдында да, жаңағы махаббаттың алдында жалпы дәрменсіздік көрсетеді. Қанша сүйте тұрып сол әміршінің де абыройын сақтап тұр ғой. Иә. Иә. Оның көзіне шөп салмайды. Өзінің ұстанымымен сүйіп тұрса да. Иә. Қандай бір кектілік. Иә, адалдық бір жерде жаңағы парасаттылық деген дүние, тазалық деген дүние жаңағыдай. Сосын бұл жерде мысалы бір жаңа қарағанда өнердің құдіреті де айтылады. Өнердің құдіреті жаңа мысалы біз енді айтамыз ғой, өнердің жаңағы бес түрі болады деп Байтұрсын айтып кеткен мысалы. Сол өнердің түрінде ең асылы, ең қымбаты, ең жалпы құдіретсіз сөз өнері жаңа сөйлететін. Бірақ соның өзі бір жерде жаңа өнердің, ана мұнарандар бір сәулет өнері ғой. Сонда жаңа өнердің ол жаңағы сөз өнерінен ерекшелігі, ол кемшілік емес, тек қана бейнелеу тәсілінде ғой. Біреуінде сөз, біреуінде бояу, біреуінде қылқалам, біреуінде тас деген сияқты. Сонда бұл жерде жаңа махаббатының құдіретін сездіруде сол сәулет өнерінде өзіндік бір ерекшелігін көрсетеді. Сондай бір өнерге келген кезде махаббаттың алдында өнердің қай туындысы болмасын, қай түрі болмасын, жаңағыдай бір ерекшелігін сипаттайды. Мысалы айтады ғой, жазушы өзіне дейінгі мысалы қаламгерлерінде жалпы шығармаларына деген құрметі, мысалы оқиғаларға деген сондай бір көзқарас тұрғысынан келген кезде Әбіш Кекілбаевтың жалпы өнерге қатысты бір несі бар, сөз есіме түсіп отыр сөз арасында. Сонда айтады ғой, мына өнерге, өнер деген кезде жалпы өзіне дейін мына шәкірт болып көрмеген дейді өнерде, ұстаз болып шартпайды деген сөзді айтады да. Әділ сөз. Иә. Сонда осындай керемет сөз бар. Өзінің сөзі жазушының, бұл енді таза барлық өнерге қатысты, оның ішінде мен ойлаймын енді өзі жаңағы сөз өнерінің үлкен жалпы киесі болып отырып, сондай бір жаңағыдай енді Айбоз сондай бір жаңағыдай қарымды қаламгер де оған жетпейтін сияқты ғой, сондай бір ұлы суреткерлігі сұмдық қой. Енді мысалы өзіне дейінгі қаламгерлер, өзіне дейінгі үлкен жалпы сыншылар мойындатқан, сонда мен ойлаймын осы жазушының жалпы мына шығармашылық процесте сол ұлы өнерді жаңағы әдебиет тегі сондай бір жаңа өзіне дейінгі құбылыстардың барлығында, өзіне дейінгі жалпы жазушылардың өзіне дейінгі өнер атаулының барлығында сондай бір қадірлегені, қастерлегені көрініп тұрады. Енді жайдан жай мысалы енді айтпайды ғой, мысалы шынымен де өнерде ойлап қарасаң үлкен дүние, философиялық мысалы. Әңгіменің басында айттым ғой, көп сыншылар осы шығарманы оқып төрт бөліп өтір деп, жаңа тарихи, пәлсапалық, әртүрлі символикалық деп, сын қалай деп едік, философиялық. Осыған өзіңіз қалай ойлайсыз, толық жатады деп ойлайсыз ба? Иә, мысалы ол бөлінудің де себебі адамда әртүрлі көзқарас бар, мысалы бағалауда да сондай. Мысалы сыншы деген ол деген әдебиет танушы ғой, сондықтан ол талдайды, ол зерттейді. Сыншы болу үшін ол әдебиеттің тарихында, теориясында сынды, енді әдебиеттің сол үш саласы болатын болса, соның үш саласын жалпы білген адам сыншы болады. Ал енді сол сыншы өзіндік енді әдебиетке көзқарасты айтқан кезде жаңағыдай талдау елегінен өткізеді ғой, сондықтан ол тек қана жеке көзқарас емес, бұл жерде мысалы оқып отырып оған
талдау негізінде көрсеткісі отыр. Мысалы, сондағы көркемдіктің барлық дүниесінде, мысалы, біз айтамыз, мазмұнның пішінге сай болу, пішіннің мазмұнға сай болу, көркемдік дүниенің жаңа бұстар деген сияқты сондай бір белгілеу де бағалауда. Ал енді мысалы, жаңағы бөлініп тұрған тарихилық сипатқа жатқызу ол дұрыс, өйткені тарихта болған жалпы, әмірші осындай оқиға болған, осындай дүниелер болған, осындай аңыз болған, ол деректен алшақ кеткен жоқ, тарихи дерек сақталды. Бірақ жаңа да кейбір тұстарында тарихи жалпы дәлдік болу үшін кезең айтылу керек, қай кезең екен айтылу керек, қай хан екен айтылу керек деген сияқты осындай жалпы тұрғыдан. Енді жазушы Әбіш ағамыз осы еңбегіменен біздің қазақ әдебиетін қаншалықты деңгейге көтерді. Әлем әдебиетімен салыстырғанда бізге не алып келді, не тың жаңалық, қалай деп ойлайсыз? Енді Әбіш Кекілбаевпен жаңа айтып кеткен сол сыншылар тарапынан да айтылған жалпы пікірлерге сүйеніп отырса, осы айтады ғой 70-80 жылдарда әсіресе осы мына тарихи сипаттағы шығармалардың көптеп әне жазылуымен ерекшеленді. Бірақ соның ішінде енді бөліп алатын қаламгерлер бар. Өйткені мысалы таза тарихи тақырып, таза тарихи жалпы сипаттағы роман дегеннен көрі аңыздың ақыры мысалы бұл жалпы көп жанрлардың осының ішінде әсіресе тақырыптық жағынан алған кезде сондай бір кіріккен дүние сияқты күрделілігі сондай мысалы бұның ішінде жаңа айтамын мысалы философиялық роман дейтін болса ол оған саят, тарихи роман дейтін болса ол оған саят. Оны мысалы романтикалық лирикалық қандай пафостағы сондай бір жалпы романға жатқызатын болса ол да жатады мысалы ой толғамда. Сондықтан жалпы түптеп келген кезде енді жазушының жағы бұл кезеңге қосқан әсіресе жаңа айтады ғой әдебиеттің өзі өзіндік мысалы белгілі бір әдеби процессте мысалы ағым, бағыт, әдеби мектеп, дәстүр, жаңашылдық, жалғастық деген ұғымдар бар. Соның ішінде егер де бар қаламгер бір санда сол бір әдеби бағытта бір ағымда болғанмен ол жалпыға ортақ қыры ғой жазушылық процесіне. Ал жекеге ортақ қыры ол өзінің жазушы шеберлік, өзіндік стилі мысалы сонымен де көп ерекшеленеді. Сондықтан мен ойлаймын сосын өзіндік бір стильмен жазылған әсіресе жалпы баяндауы, суреттеуі, бейнелеуі мысалы бұл бір ерекшелігі бар. Шет тілге аудару мүмкін емес сияқты өттірем кейде. Дәл жеткізе алмай тұр. Ол пікіріңіз жалпы өте орынды деп ойлаймын мен. Өйткені себебі мысалы бұған қазір мысалы көптеп келгенде бізде аударманы жазушы емес жай мысалы аудармашы мамандығы бар мысалы болашақ бітіріп келгендер мысалы көп күректей жалпы қаламгерлердің шығармаларын аударып жатқан жалпы дүниелер мысалы кездесіп жатыр қазір. Соны мысалы әлем танып жатыр. Бір жағынан ол кемшілік емес, ол танып жатыр деп қуанамыз. Бірақ та кейбір жаңағы тіл білетін сондай бір жаңағы жазушы сол оқыған кезде мысалы әсіресе белгілі бір осы мысалы әлеуметтік желілерде де көп байқап қалдым, бас бұқаралық ақпарат құралдарда осы біздің қазақ әдебиетін аударып жатқан дүниелер сол біздің классикалық дүниелерімізді жауһарларымызды кішкене төмендетіп алып жатқан жоқпыз ба деген сияқты осындай сұрақ туындап жатады. Ол орынды шынымен де. Мысалы қанша енді ол аудармашы аударғанмен міндетті түрде мен ойлаймын мықты сол сияқты жазушы аудару керек шығар деп. Өйткені сол көркемдікті беру үшін, сол жазуды беру үшін, сол бейнелеуді беру үшін, сол суреттеуді беру үшін, ең сонда кейінгі сол жалпы тілді беру үшін, жалпы көркемдіктің құдіретін. Өзінің керемет құрмалас сөйлемдерінен айырылып қалған кезде бұның да қоя ғой деп айтпайды мына орыс аудармашыға. Сол сияқты Әбіш ағамыздың бір сөйлемі оралымдары қандай? Жарты бетті алып кетеді кейде. Нүктесі барып сосын барып қойылады жарты бетті. Құрмалас қанша? Күрделі ғой өте. Өйткені сосын мен ойлаймын екіншіден жалпы Әбіштің жазған осы классиктің берген сондай ұлы тұлғамыздың ұлы суреткерлігін көрсеткен тереңдік дүниені бере алмай қала ма деген сияқты осындай бір сұрақтар да туындайды. Ана Әбжәміл Нұрпейістің соңғы парыз аударғанда өзіне сұрайды ғой, сонда айтады, ұнады ма сізге деп. Мен мысалы білмеймін ғой ол тілді дейді, маған уайым болып отқаны дейді, жаңағыдай оқырмандар қалай қабылдап жатыр деп жаңағыдай сұрақ қояды. Сонда ішкі уайымым сол деп. Шынымен де жазушының енді ол бір қаламгер емес, талай қаламгерлеріміз аударып жатыр ғой, оның ішкі ойы сондай болатыны сондай. Сол құдіреттілік мысалы қазақ оны сезіну мүмкін, бірақ енді бізде мысалы процесс айтамыз ғой, ұлы суреткердің жалпы халықтық сипаты, ұлттық сипаты басым болу керек деген сияқты. Мысалы Әбіш Кекілбаевтың да мысалы тарихи жалпы романдарда осындай суреткерлерді жазуында да үлкен мән беріп мысалы 80-70 жылдарда осындай қаулап келуі де сондай. Ол бір жағынан жалпы кеңестік реализм тұрғысында тек қана шындықты суреттеп беріп қою емес, оған мысалы ұлттық жалпы сипаты басым, ұлттық колорит, ұлттық дүниетаным, ұлттық кейіпкер, ұлттық танымды беруге баса назар аударды. Мысалы осы шығармаларында да мысалы көрініп отырады, әр кейіпкердің ол тек қана үш адамдың арасындағы оқиға емес, әр кейіпкер арқылы бір ұлттық сипатты көрсетеді. Иә, мына оқыған ғалымдар айтады, жаңа немесе қазақты іздегендерін айтады да, жылқыға жақындаған жеген асқандай болып ысқыны көзі қара екен деп мәміл қазақ қазақ жайлайды отыр дейді. Енді жазушы қазақ кімді айтуы мүмкін деп ойлайсың?
Сонда мысалы енді жаңа дүниетаным тұрғысынан келгенде де осы жерде бір сөз айтуға болады. Мысалы енді ұлт үшін жазады ғой. Ұлт үшін әдебиет ұлтқа қызмет етеді, халыққа қызмет етеді. Бір жағынан қазір біз айтады, оны қазаққа керек қой бұл әдебиет деген, шетел өзінің әдебиеті бар деген сияқты сұрақтар туындайды. Бұл да жалпы жансақ пікір емес. Бір жақты қараған кезде, бірақ біз де ойлаймыз енді сол осындай жауһарларды тек бір ғана мақсатпен ғана аударылу керек екен. Әлем оқу керек деген сияқты жалпы не. Мен ойлаймын кейде, мысалы біздің жаңағы Нобель сыйлығын жалпы алмай жатуында себебі қаламгерлерді. Бізде Нобель сыйлығын мысалы осы үлкен атаулы сыйлықты жаңағы алу мүмкін емес деген жалпы ой дұрыс емес. Тек мен ойлаймын, егер дәл сондай жалпы кейіпкер, дәл сондай жазушы, мысалы қаламгердің жалпы шығармасын жаңа аударма жағынан мысалы дұрыс, жаңа сауатты жағынан болса мүмкін деген. Ол деңгейлес адам керек қой. Соған. Бір жазушы, бір жазушымен деңгейлес емес қой сондықтан да. Әдебиетті Рита бағалағанда сол Нобель сыйлығы сияқты сыйлықтарменен өлшемейді екен. Иә, дұрыс. Ол жаңа сіз айтқан сөзіңізде жатыр. Ұлтқа қызмет жасау керек те әдебиет. Сон өлшемі сол. Жаңағы Әбдіжәмілдің алаңдауы. Түсінді ме ұнады ма деу. Содан артық болған баға керек емес. Оған марапат, сүлкебай, болмаса тағы бір сыйлықтар. Ол емес. Оны жазған дүниесі оқырманына жетті ме, түсінді ме. Сол керек те. Сөйтіп ана оқырман да өседі ғой, көтеріледі ғой. Бір қақпалар, есіктер ашылады ғой. Көкжиегі білімі. Ана тарихқа сүңгиді. Жаңа қайта-қайта неге әбішке оралып оқимыз? Бір парақты оқып қойып тоқтап қайырып қоямыз да қайтып ораламыз. Өйткені одан өзіңді іздейсің, өзіңнің ұлтыңды іздейсің, тарихыңды, әдебиетіңді, барлығын іздейсің ғой. Енді сол қызмет атқаратында мысалы, егер оқырман оны қабылдап, одан сабақ алып, одан тәлім алып, одан тағылым алып, сонда жылап отырып оқып, жаңағыдай өзінің бір барлық жан дүниесімен, жан тәнімен сол көкірегіне өткізіп, жалпы сол кітапта сол шығарма арқылы жалпы беретін, жазушының берем деген идеясын түсініп, жазу тек қана мазмұнын ғана түсініп емес, соның барлығын жаңағы ой елегіне өткізіп, оқырманға сондай әсер етіп жатса, арман да сол, жазушының мақсаты да сол, айтам деген дүниесі ары қарай оқырманға жетсе жалпы болғаны. Ең басты жалпы мақсаты да сол, біріншіден жалпы ұлтқа қызмет ету арқылы ұлтты тәрбиелейді. Жақсы. Ұлтқа берет бар, жақсы. Біздің 30 минутымыз сыныпта сырып шыға келді. Бір минут жарындай уақыт қалды. Осы орайда жазушының осы аңызының ақыры шығармасын оқу үшін, оқыту үшін бір тілегіңіз айтсаңыз. Бұл адамның махаббатқа деген түсінігін ашатын сияқты. Жүрегінің бір тылсымдарын ашатын сияқты. Ішкі сезімдерін оятады. Нәзік қылдарында тербейді. Осы орайда сөзге сөз жамаңызшы. Енді осы аңыздың ақыры романын оқыған кезде мысалы жаңа айтып жатырмыз ғой, ғалымдардың, сыншылардың, әдебиеттанушылардың барлығының пікірі мысалы жаңа тарихи ғана сипатта басылған деп жаңағы бірден, бірақ жаңа оқи отырып ол сен тарихи жалпы шығарма деп жай ғана оқырманның өзі өйтіп айта алмайтын дүниесі лиризм сұмдық. Лиризм ол белгілі ғой, жаңа нәзік иірімдер, оқып отырып оқырман соның ішіне сүңгиді. Мысалы әміршімен бірге болады, ханшамен бірге болады, суретші жалпы шебермен бірге болады. Жаңа дүниелердің барлығында қарап отырып мысалы құдіреттілігін сезінеді де бұл жерде мысалы жаңа айтып отырмық қой, философиялық тереңдік жалпы тарихи сипаттан гөрі жаңағы сондай бір шарттылық та бар. Әдебиеттегі шарттылық деген дүние бар ғой, мысалы кезген сурет үйде ол да бар. Бір қарап дүниегенде ой толғам да бар, көркемдік қиял да бар. Былай қарағанда сол шеберліктің сондай бір тереңдігін көрсететін көркемдік құндылықтардың барлығы да осы жерде бар. Мысалы жай айтады ғой, жазушының ой тереңдігі, сөз тереңдігі, соның барлығы да жалпы шығармашылық ани процесі жазушының жалпы ұлы суреткерлігін көрсететін дүние. Осы ұлы суреткерлікті көру үшін де оған көкірегі ояу, көз ашық оқырман керек. Ал оқырман ондай табылады. Өйткені жазушы роман басталғанның өзінде де жаңағыдай енді не болады екен деген сияқты дүниелермен қызықпайды. Ең соңында соңғы түйіні арқылы автордың айтқан ойын жалпы бірден әне түсіне алады дегендігі. Мысалы оқырманға қалдырып қоймайды ол, сен қалай ойлайсың деген сияқты, өзің шешіп өзің қабылда деген сияқты дүние емес. Сондай бір философиялық тереңдікті, адамдар арасындағы қарым қатынасты, сол аңыздарды қозғау арқылы, тарихи аңыздарды суреттеу арқылы, тарихи деректі сондай бір сақтау арқылы жазушы осы шығарма арқылы адамзаттық мәңгілік мәселелерді суреттеуге барады. Адамзаттық мәңгілік мәселелер жаңағы өмірлік әне құндылық, маңыздылық деген сияқты дүниелер мәңгілік жалпы махаббаттың да сондай бір жаңағы сондай бір көркемдігін көрсететін үлкен құнды шығармалардың әне қатарында деп айтар едім. Бүгін біз Әбіш Кекілбай ағамыздың бір роман арқылы
біраз тереңдікке сүңгідік деп ойлаймын. Иә. Оймен сапар шегіп, оқырманды қызықтырып, бәлкім осы романға деген қызығушылық артып, әркім оқуға салдыңдар. Олайша біздің бағдарламамызда мақсат осы. Осы қадірлі көрермен, олай болса тарихтан тағылым тәмам, көріскенше күн жақсы, рухымыз асқақ болсын.